Айтып бериңизчи, кандай квартира сизде, канча мыңга берем деп турсуз? Однокомнатная 400 000. 400 000 теңге? Да. Багасын түшпөйсүздөр эмес? Нет, нет. Я. Қазаншының өз еркі қайдан құлақ шығарса дейміз. Сорақсы сода иелері бұрыннан тұрып келе жатқан пәтер жалдаушыларда, аяғастынан далаға қуып шыққан оқиғаларда бар. Себеп құнының қымбаттауы. Төлесең тұрасың, төлей алмасаң шығасың деген әңгіме. 600 000 төледі, тұрайды. 600 000 төле алмайды екенсің, шығамыз. Мен де дедім қазір. Інім секундо сұрдырмай ма мен сені үшін дедім. Болды шығамыз інім. Төлейтін болсаң төле, төлемейтін болсаң шығамыз болды. Менің шаруам жоқ, сен де менің кредитімді төлейсің бе? Қатарасында сендер едің, мен дейдің, анау мұнау мен анау. Мен білмеймін, квартирам менікі болды, шығам сынын. Үшінші квартирамыз шар жер отыр бір айдың ішінде. Ал керісінше пәтер жалдаушысына туысындай қамқорлық танытып, қарайласып жатқандар да жоқ емес. Көпке үлгі болатындай ақ іс. Алихан жаным, қалайсыңдар, аман есенсіңдер ма? Сразу айтайын деген, мен ештеңенің бағасын көтермеймін. Жарай ма жаным, тыныш ұйықтай беріңдер. Сен енді кетем дегенше сол бағамен тұрады ол квартира. Заңгерлер тұрғын үй жалдауда екі тарап арасында келісім шарт болуы керек дейді. Осы құжатқа сай пәтер иесі баспананы босатуды жоқ дегенде бір ай бұрын хабарлауы тиіс. Ал мұндай шарт болмаса, азаматтық кодекс бойынша 3 ай бұрын айтуы қажет. Ол шартта әр ай сайын төлейтін суманың көлемі көрсетілу керек. Ал егер де ол жерде сумадан көрсетілген сумадан артық сума егер жалға беруші талап ететін болса, ол жерде сіз төлеуден бас тартуға құқыңыз бар. Немесе үйді басқа біреуге беретін ойы болатын болса, сізде үйден шық деген жағдайда сіз үйден шықпасаңыз да болады. Неге десеңіз, бұл тек қана соттың шешімімен ғана үйден ғана шығарылады. Бұл келісімді ешкімде жайдан жай бұза алмайды. Тек мына жағдайлар ғана себеп болуы ықтимал. Біріншісі тұрғын ақысын төлемесе, екіншіден жалға берілген мүлікке зиян келтірілсе, үшіншіден ол пәтерді коммерциялық мақсатта пайдаланса. Егер мұның бірі де болмаса, заң жалға алушының жағында. Дегенмен де баспананы кәсіпке айналдырғандарды бақылауға алу әзірге мүмкін болмай отыр. Мораторий кезінде біз жайдан жай тексер алмаймыз. Ол адамдар, жеке адамдар, ол айтуы мүмкін, ол менің пәтерім жалға беріліп жатқан жоқ. Ол жерде менің туысқаным тұрып жатыр, сіз не істейсіз жайдан жай? Бұл жібермейсіз. Сондықтан олардың бәрін қазір тексеру керек, сосын барып тиісті шаралар қабылданатын болады. Алдағы уақытта мораторий алынып тасталуы мүмкін. Қаржы министрі өзгеріс енгізу қарастырылып жатқанын айтады. Қазір барлық ведомство басшылары кешенді шараларды қолға алған. Сондай-ақ айта кетейік, шетел азаматтарына орын беретін қонақ үйлер, жатақханалар мен пәтер иелері өздеріне келушілер туралы Ішкі істер министрлігіне хабарлауға міндетті. Аталған хабарлама шетелдік азамат келген күннен бастап 3 жұмыс күні ішінде міндетті түрде беріледі. Осы мерзімді өткізіп алған және көшіп келушінің келу туралы ішкі істер органдарына хабарламаған жағдайда Қазақстанда қабылдаушы және заңды тұлға Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 518 бабы бойынша жауаптылыққа тартылатынын ескертеміз. Бұл талаптар орындалмаған жағдайда заңды тұлғалар 30 000-нан 76 000 теңгеге дейін айыппұл төлейді. Қайталанса 306 000 қаржысын қазынаға өткізеді. Ал жеке тұлғаларға біріншісінде ескерту беріледі. Оны елемесе 91 890 теңге көлемінде айыппұл салынады. Квартиранттар деген бәле болды.